Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауда айтқан жаңашылдығы тағы бар. Мәселен, мемлекеттік қызметкерлердің санын 25%-ға қысқартып, жаңадан агенттіктер құрылмақ. Қалайда саясаткерлер, мұндай шаралар бұрында айтылған, бірақ нәтиже аз дейді. Сарапшылар үкіметтің күшіне неге сенбейді? Президент басқа не айтты? Депутаттар енді шетелдік банктерде ақша сақтай алмай ма? Жалғас Зейнолла жеткізеді. Бокс қапшығын аяусыз төпештеп, әлі де әлім бар деп жатқан бұл кеше туған күн өтіп, 58-ге толған мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин. Президент қатысатын қос палатаның отырысын әдетте осы кісі жүргізетін. Өткенде коронавирус жұқтырып алып, сессияның жабылуына қатыспаса да, ашылуына қатысып, бірлескен отырысты бастап берді. Қазақстан халқына жыл сайынғы жолдауын жариялау үшін сөз Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа беріледі. Ал президент бірден жолдауға көшті. Себебі сыйдырар мәселе көп. Бұл жолдауда мемлекеттік қызметкерлерге Тоқаев тұйғындай тиді. Мемлекеттік қызметкерлердің санын жаппай қысқарту керек деді. Дегенде деді. Тікесінен тік тұрып Тоқаев тұп-тура 1.5 сағат сөйледі. Госаппарат можно и нужно сокращать. Мемлекеттік аппаратты қысқартуға болады және қысқарту керек. Биыл мемлекеттік және квазимемлекеттік қызметкерлерді 10%-ға, келесі жылы 15%-ға дейін азайтып, мәселені 2021 жылы шешу керек. Біз үнемделген қаржыны қалған жұмыскерлердің жалақысын ұлғайтуға жұмсаймыз. Осылай деген президент мемлекеттік аппарат өзіне тиесілі емес жұмыстармен де айналысып кеткенін жасырмады. Лауазым шенін бұлдап өкілеттігін асыра пайдаланатын шенеуніктер де жоқ емес. Алайда мемлекет басшысының бұл айтқанынан саясат танушылар көп үміт күтпейді. Себебі бұл берілген пәрменді орындауға үкіметтің батылы жетпейді деп есептейді. Осыдан менің ойымша 7-8 жыл бұрын президент Назарбаев та өзінің жолдауында айтып бұл мәселені нақты қойған болатын. Бірақ одан қысқарған ештеңені көре қойған жоқпыз. Алға қойған мақсат дұрыс шығар, бірақ соны жүзеге асыра ала ма? Сондай үкіметтің не деймін жаңағы батылы бара ма, үкіметтің мүмкіндігі бола ма? Мен оған әлі де үлкен күмәнмен қараймын да. Себебі ол жердегі адамдардың әрқайсысының белгілі бір не деймін қолдаушылары бар шығар, белгілі бір жаңағы қызметі бар шығар. Мемлекеттік қызметкерлерге бұл аз десеңіз, енді депутаттар, судьялар мен өзге де жоғары лауазымды тұлғаларда шетелде шот ұстауға тыйым салу керек делінді. Шетел банктерінде қолма-қол ақша мен қымбат бұйымдардың мәселесін де қарау керек деді. Президенттің бұл айтқанын ақ жағалылар да есітті. Алайда көңіл күйлерін білу қиын еді. Себебі бәрі маска таққан. Мәселен, ұлттық банктің төрағасы Ерболат Досаев, премьер-министр Асқар Мамин мен депутат Нұртай Сабильяновтар 2000 теңгелік респираторлық бетперде киіпті. Ал Әсет Исекешев бастаған бір топ, бір данасы 10.000 теңге тұратын. Бактерия вирусты 99.9% өткізбейді деп блогерлер жарнамалап мақтап жатқан. Израиль шеберлерімен бірлесе тіккізілген маска таққан. Ал қос палатаның төрде отырған төрағалары 55 теңгелік қарапайым бетперде киіпті. Маскадағылар үшін жағымды тие қоймаған тағы бір жаңалық мемлекеттік компаниялар біріктіріледі. Айтсақ, Бәйтерек пен Атышулы Қазагро холдингтерін біріктіріп, бір ұйым құру шарт деді президент. Сәйкесінше жұмыскерлер саны 50%-ға қысқармақ. Әңгіменің бәрі қысқарту жайлы болып кетсе, ендеше жоғарыға ұмтылып жүргендерге жақсы да ақпарат бар. Енді жаңадан агенттіктер құрылады. С прямым подчинением президенту. Тікелей президентке бағынатын стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігін құру керек деп шештім. Мұндай орган бұрын болған, себебі оның құрамына статистика комитеті көшеді. Тек бұл емес, ұлттық банктің жанынан ақша несие саясаты жөніндегі комитеті құрылады. Егер осының бәрін орындап, тіпті айтылғаннан да асып түссек, нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы алғанда мемлекет басшысы пандемия көзге шұқып тұрып көрсетіп берген кемшіліктерден сабақ алуға тырысуға шақырды. Жалғыз Зейнолла, Атамекен Бизнес арнасы.